Allah Subhanahu wa Taala aytat: "Wala nukallifu nafsan illa wusaha." Biz adamzatqa Mu'minun suresinde Allah Taala aytat: "Biz adamzatqa hech bir janga özü kötere almaytın jükti jüktirmeymiz" deydi. Her kim bırak hech kim mesela sol mesela birovge dinni jetkizip atqan kezde bilmeytin narsasini aytpa kerek. Mesela mana Hoca Ahmed Yassavi atamız ben jan Arslan Baba atamız jaylı аңыз аңгыме айтады. Аңыз аңгыме айтқанда мен айтам. Ол кісілер Алла Тағаланың жолында қызмет қылған вали адамдар болды. Бірақ солардың вали екеніне біз өтірік айтып, олардың қадірін асырамыз емес, қайта қадірін түсіріп қоямыз. Сонда мәселен Арстан баб деген сөз неден кеп шығады? Баб деген сөз мәселен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды көрген адам сахаба дейді. Сахабаны көрген адамды табиин дейді. Табиинді көрген адамды таба табиин дейді. Таба табиинді көрген адамды баб дейді. Yani peygamberimizden kiyengi 5. urpak, 5. buğun. 5. buğun peygamberimizi görmegen. Peygamberimiz oğan dedi, kurma beripti dedi. Kurmanı o dedi, ağızda salıp yürüptü dedi. Sosun bir gün dedi, onu kocamı yasa bir görüp dedi, amanatı vermesin mi dedi. Dedi. Sonra o ağızındaki kurmanın nesin, dənini alıp, baktırıp yürüptü dedi. Mağazın verin deyip, nesin veripsin dedi. Dedi. Dönegin. Sonda karanızda mesela. Ben mesela Arslan Bab babamız eğer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tüsünde gördü dese, tüsünde oğan kurma verdi dese, sol önünde de onun kolunda kaldı dese ben buğa senem. Ötkene mucize degen nerse var da. Mucize, mucize degen nerse bu adamzatın aklına sıymaytın nerse. Adamzatın aklına sıymaytın Allah Tağalanın kudreti bu mucize bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sol kezde mesela müşriklerge aydı ikke bölüp körsetken. Aydı ikke böldüğün adamzatın iş aklına sıymaydı nerse o. Umar bin Hattab radıyallahu anhu sahabalar nede Azerbaycan'da soğusup jatkan kezinde sahabalar tabiindar arttan asker gelip jatkan kezde düşmanın askeri Umar bin Hattab radıyallahu anhu Medine'de minbarda turup arttarına karanglar arttarına karanglar baykaydı. Sonra sol жердегі әскер оқсын даусын естіді. Хутбада тұрады, минбарда тұрады. Сонда арқасына қарсы арқасынан дұшпандар келіп жатады. Кейін соғыстан келгенде айтады, сіздің даусыңызды естідік деп. Сол жерде отырған сахабалар мен табиндер Умар ибн Хаттаб разияллаһу анху-дан сұрайды, сіз кімге айқайладыңыз аттарыңыз? Мен айтамын, мен Әзербайжандағы әскерге айқайладым. Бұл Әхлі сүннә вәл жамаа акидасында әл-калам аулил аулияи сабитун ди. Керемет бұл вали бенделерге бар нәрсе. Керемет деген нәрсе вали бенделерінде бар. Егер мәселен Арсан баб бабамыз егер түсінде көріп, оны түсінде пайғамбар салсам берді десе, Алланың мұжзасы бұл мен ондай нәрсеге сенемін. А бірақ өңінде берді десе, ол еш неге, тарихқа неге тура келмейді? Ол пайғамбар салсам алам қайтыс болып кеткеннен қанша уақыттан кейін туылған адам? Сол себептен біз бір адамның дәрежесін көтерген кезде мындай бір өтірік әңгімелерге немесе өтірік аңыздарға ешқашан мұқтаж емес. Кімді Алла субхана ва тағала оның дәрежесін көтеріп қойған болса оны ешкім түсіре алмайды. Кімнің дәрежесін Алла тағала түсіріп қойған болса оны ешкім көтере алмайды. Сол себептен Алла субхана ва тағала бұл мәселен уағыздың жолында не жолында әркім білетін нәрсесін айту керек. Білмейтін нәрсесін айтпау керек. Тахараттан нені білесіз соны айтыңыз. Тахарат намаздан нені білесіз соны айтыңыз. Ал қазіргі күнде бізде ана сараф деген жігіттеріміз өздері білмейтін қанша нәрсені өздеріне алып жатыр. Өздері білмейтін қан бидғат деп жібереді бір нәрсені. Бір бидғат емес нәрсені бидғат дейтін болса ол өте ауыр күнәні істеген болады. Бір харам нәрсені харам нәрсені харам деумен біркелкі халал нәрсені харам деуге болмайды. Харам нәрсені адал деуге қандай болмайтын болса адал нәрсені харам деуге де болмайды. Сол себептен адамдар үкім шығаратын кезде өте сақ болу керек, Құдайдан қорқу керек. Бізге жазып жүрді жаңағы несінде, сіз Алладан қорқыңыз мына сөзіңізді. Әлбетте біз Алла Тағаладан қорқамыз. Біз сөз айтатын болсақ, мына ғұламалардың сөздеріне сүйеніп айтамыз. Ғұламалар неге сүйеніп айтады десе, ғұламалар Құран мен хадиске сүйеніп айтады. Ғұламалар істинбат қылатын ғалымдар бар. Істинбат қылатын ғалымдар бұлар усулі динге сүйенеді, усулі фиққа сүйенеді. Usulü din akide meselesi, usulü fikh bu ahkam meselesi. Bunun değerinde olar sol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e, Kur'an'a, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini söylüyor.